Гүлназ Зиннурова. Гүлназ, сәлем, мен сені білем. Арбакайтыға шап кеттің деген. Мұнда бұл рәсімді шынлап та бик... Фотолар неше тілелер әлі? Йоқ, неше тілелер? Абурабатова тілелер неше тілелер? Фотошоп, фотошоп бұл... Бұл неде бик көп, конечно. Бик көпке кеткен, хам мен мұның тұрда білем. Хам мен ол фотографқа яңадан бармайым. Ну, Арбакайтыға шап кетті, менім үшін шықтыр комплимент түгіл. Рахмет. Гүзел яза, Гүлназ сәлем, бик матур, ну тазарыға керек әзірек. Әлі кешегіне де бір фото қойған едім, комментарийда язалар. Ошайынды біраз, жил үшіртіп кетеді. Әмеңа, мен әмінді сіздер жүктір, мендер комплимент боларақ яңғыры. Рәхәт іш яуық, меңа мен килограммарда болу бик оңайлы. Шоған күрі мен 1-2 килограммға тазарсам да, өзімді енді әлінші екінші түрлі хисетте башлы. Меңа үгірір үшін, өзімді комфортлы тұйу үшін, мен бұл 58 килограмм ауырлығым бик әйбәт. Кеттік алға табам. Силенс, силенс. Несе ол силенс? Бірінші силенс әлі ол, язған мұны. Қойда шындай мотор жегетіні табы бұла. Мен бұл қызға, әгер ол қыз болса, мен бешілі қойыр едім. Жі қарифен жі қарифі құлланып ол язған. Язып дәргәш, нендір сәйірген смайликлар қойған бұл қыз. Смайлик көздері екі ақы кеткен. Шындай пилообразный ауызы. Несе айтыр Ләкен бұл жегетіне қазір мұна бұл студияда тауып бұлласы бұлған еді, ләкен аңсыз сонра қорайшасыз. Такой ужасный костюм, да, еще колготки в сеточку. Татар эстрадасы называется фу. Татар эстрадасын біздің хаман шоу фольклорный стереотип. Мұш шында хаман білмі мені, нешіктір кетті біті алмайлар. Шоу көрі, қазір аңлатып бейінде файда йоқ? Анытма мені ужас язған кім? Эдуард Мас. Ужас. Ну, құрыққан енді бұл, потому что мұны қорағында өзіде бұршылған, құрыққан ужасны, ужасны. Мұны ужас дегеннен енді біз мұны 21 күн түшірдік бұл клипні. Әм бұл бік ужасны ауыр болды мұны түшіру. Шоңа бізді ужасны. Қатты біз онда білесің мұ, тігіне қазір бетінде коптерлар білен түшірілер бетінде. Біздің ол уақытта коптер болмағаш, біз Куракачидан самолетны заказ айттық, да шул самолет білен яқтын түшірдік. Да.